ауырмайтырып дәрішудің қажеті жоқ. Аурудың алдын алу үшін біз витаминдер немесе дәрумендер деп аталады. Бірінші кезекте жаңа вирусты айтып өттік қой, бұл тыныш жолдарын ғана зақым келтіре қоймайды, әсіресе қан тамырларын бұзады, ішкі ағзалардың. Соның ен өкпетінің бірінші кезекте бұзады, бұл вирустың ең жаман қасиеті сол. Сондықтан қан тамырларының тұтастығын нығайту үшін біз С дәрумені бар көкөністерді көбінесе қолдануымыз керек. Ол ит мұрында да бар жағы С дәрумені. Соның ен орам жапырақ капуста дейміз, оның құрамында да бар. Сондықтан біздің дәріханаларда витамин С деп аталады, немесе аскорбин қышқылы деп аталады, немесе аскорутин деген осындай дәрілер бар. Дәреміз бұл дәрумендер. Бұл дәрумендерді күніне бірнеше рет ішуге болады, әрбір азаматқа ол ыңғайлы және таза дәрумен ретінде жаңа сіңімді. Осындай дәрумендерді ішу арқылы жаңағы алдын алуға болады, бірақ ол 100% емдік қасиет емес, алдын алу үшін ғана қолданатын дәрумендер.